қытай билігі адамзат тарихында болмаған қылмысты істерін істеп алған мен, дәл қазір өзінен күшті барын сезгендей басында бұл қытай қытай топырағында өзгенің бәрін жойып өзі қара қалғысы келгені чындық. шынжаңдағы асанды ұлттарды жаппай ұстап қойша қосақтап еш жазықсыз соттап түрмелерге тығуы соның айқын дәлелі қытай екі жыл ойына келгенді істеді ал үшінші жылға келгенде америка президенті дональд трамп қытайды кеңірдегінен алды. әлемді өзім ғана сұраймын деп көзін чел басқан қытай айналасы үш тайға айға жетпей омақа жығылды Өзіңі зор шықса екі көзің сонда шығады деген осы қытай көмірістер әлемді жауламақ түгір, енді өз ішіндегі былықты реттеп құмырсқаша қаптаған ана халқын түрлі апаттан аман алып қалса соның өзі оған үлкен олжа алып тұр міне кеше ғана америка құрама штаттарының бас хатшысы майк помпиеп Нұрсултанға ұшып келіп қытайда туыстар қамалған бір семья екіге бөлінген онға жоқ қазақ қазақпенен жолығып қазақстанда үш жылдан бері қытай зұлымдығыменен күресіп келе жатқан нағыз атажұрттың істеп жатқан жұмысының дұрыс бағытта екенін көрсетіп берді арада екі күн өтпей бір семия екі бөлініп бір жанұядан төрт адамы қытай түрмесінде жатқан қарақат әбдешті 7 жылға сотталып кеткен күйеуі күйеуін қытайдың босатуы тегін емес осы қарақат әбдеш екі баласын ертіп нағыз ата жұртқа сүйеніп қаншалаған арыз жазды ашық ақпаратқа шығып ашық күресті ақыры не болды жемісін жеді Майк помпиевтың нұр сұлтанға ұшып келіп нағыз ата жұрттың жұмысына қолдау көрсетуі қытай билігінің серікжанды террорист. ол құрған осы нағыз ата жұртты террористық ұйым деп танып келгенінің өзі ауыр қылмыс екенін көрсетіп бергендей болды әрі қытай коммунистерінің аузына құм құйды енді біздегі себерше ат атдөбендей қытайшылар бұдан былай серікжан мен нағыз ата жұртпен құнанбай мен нұрқан мен алысуын тоқтатады деп сенемін олар ары тағыда алысуын тоқтатпаса майк помпиев сияқты американың тағы бір белді саясаткері қазақстанға ұшып келіп қазақ еліндегі осы үркердей қытайсыл топтың бар екен, оларды бастап ұйымдастырып отырған кімдер екен, ашық айтпасына кім кепіл қалай болғанда да Майк помпиевтың қазақстанға келіп нағыз ата жұрт шұғылданып жатқан іске мойын бұруы нағыз ата жұрт үшін үлкен абырой болды Ендір қарай тағы да кейбір шакалдар қыңсыласа олардың өз обалы өзіне құрметпен жазушы құнанбай бай, бай олы. менің ең телефоным Менің жеті телефоным 8747 287 екі